Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Ералы Тоғжанов пен денсаулық сақтау министрі Алексей Цой COVID-19 бойынша брифинг берді. Елдегі коронавирустық инфекцияның таралуының алдын алу бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы хабардар етті. Адамдардың, жалпы еліміздің, халқымыздың ескертуге құлақ аспаған нем құрайындылығы болып отыр десем артық емес. Әлем бойынша бұл індетті 10 миллионнан астам адам жұқтырып, 500 мыңнан астамы қайтыс болса да, біздің ел тығылып той-тойлап, бетперде киюді әлде ұятсынайтындар да жоқ емес. Берілген 14 күн аралығында аталған шаралардың тиімділігі бойынша мониторинг жүргізіліп, нақты қорытындылар шығарылып отырады. Нәтиже бермеген жағдайда шектеу шаралары бойынша қосымша шешімдер қабылдануы мүмкін. Медициналық мекемелердің коронавируспен ауырғандарды емдеуге арналған жатын орын санын арттыру, мемлекет басшысының тапсырмасына орай шілде айының соңына дейін инфекциялық және провизорлық орын саны 50% өсіп 28 мыңнан 42 мыңға дейін жеткізілетін болады. Сонымен қатар тамыз айына дейін ПЦР тесттермен қамтылу тәулігіне 30 мыңнан 39 мыңға дейін жеткізілетін болады. Мемлекет үкімет тарапынан қабылданған шаралардың басты мақсаты сөз жоқ, бұл ең алдымен адам өмірін сақтауға бағытталған. Сақтық шаралары жаппай ауырып, денсаулық сақтау жүйесіне шамадан тыс ауыртпашылық түсіріп, өзімізге қиыншылық тудырмау үшін қаралған болатын. Үкімет тарапынан қысқа мерзім ішінде 3 қосымша арнайы инфекциялық аурухана салынды. Барлық медицина мекемелеріне техникалық қажеттіліктер алынды және алынып та жатыр. Бұл бағытта жұмыс тоқтаған емес, тоқтамайды да. Үкімет өз міндетін осы бағытта толықтай атқара береді. Коронавирустық инфекциямен ең жоғарғы ауру көрсеткіші соңғы айда Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында, Атырау, Қарағанды, Батыс Қазақстан облыстарының тұрғындарында байқалады. За последние сутки зарегистрировано 1509 случаев заражения. Больше всего зарегистрировано среди жителей Атырауской области. 287 Алматы 195, Западно-Казахстанской 112, Алматинской 111 и Восточно-Казахстанских областях 111. Из общего числа заболевших на 2 июля 41% выявлены при профилактическом обследовании, 38 случаев выявлены среди контактных лиц, 19% при самообращении и 2 завозных случая. На сегодня бессимптомное и легкое течение отмечается у 14,3 тысяч или 50%. В средней степени тяжести 13,9 тысяч. 256 пациентов находится в тяжелом состоянии или 0,9%. Прикрепленное к поликлиникам население продолжит получать консультативную помощь участковых врачей и профильных специалистов в дистанционном формате. Пациенты, обратившиеся в поликлинику по показаниям, будут обслуживаться в условиях карантинных фильтров.